Так, вот, всем здравствуйте. Наши гражданские активисты пришли поддержать Сабаншиева Еркена на его одиночном пикете. Суббота, 1 февраля. Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте. Вот, хотел бы вам задать вопрос всем один. Что вы здесь делаете? Нас объединяет партия Куше партиясы. Это сила. Мы вышли за свободу политзаключенных и освобождение всех наших, господи, тюрем, чтобы там сидели истинные преступники, а не те люди, которые за свободу слова. Мен мына Көсе партиясына шығып тұрғаным, мына халқымды, жерімді, туған елімді, отанымды, мынау замандықтан, Қытайдың ауруынан, барлық замандықтан сақтау үшін осы жерге келіп тұрмын. Осы жас азаматтар сендер ойланыңдар деймін. Мынау еще түрмеде жатқан бар политзаключенный азаматтардың бастарына бостандық берілсін. Біздің жоғарыда отырған биліктерімізді өздерің бәрін естіпте көріп жатқан шығарсыңдар енді, оны айтпай-ақ қойса да болады, сөз керек жоқ. Сондықтан біздің билікті заманымызды өзгертетін мына осы Көсе партиясы. Соған шығыңыздар. Рахмет аға. Я пришел сюда, чтобы задать вопрос единственный. За 30 лет нас, казахстанцев, стало на 2 миллиона больше. Почему? Спасибо. Ал енді мен соны жалғастырып, жаңағы біздің аналарымыздың күнде шығып жүрген әлгі аспесін қолдап келдім. Ассалому алейкум, қазақ елі. Көше партиясын қолдаңыздар, қорғаңыздар, саяси тұтқындарға бостандық. Рахмет. Ассалому алейкум, қазақ елі. Біз осынды, бізді біріктіріп отырған осы негізгі мақсат, ол қазіргі билік. Бұл 30 жылдан бері орнаған билік, ол қазіргі қазақтың мүддесін қорғамайды. Ол ары берден кейін қазіргі халыққа қарсы жүйе. Енді бұл жүйені біз кетіруіміз керек биліктен. Бізді біріктіретін осы негізгі мәселе осы деп есептеймін. Рахмет аға. Көше партия алға! Алға! Алға Көше партия! Көше партия алға! Көше партия алға! Көше партиясы жасасын! Біз көппіз, бұл аз ғой! Біз көппіз! Всем спасибо! Всем спасибо! По-любому Нұр Отан отстой, Көше партия алға! Намыс! Рахмет! Намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді дейді. Намыс!